Біздің құрметті көрермендері, сәлеметсіздер ме? Бүгінгі біздің қонақта Сүлеймен Демирел атындағы университеттің түлектері Әділет Думан және Дина Құмарбек. Қош келдіңдер, Дина және Әділет. Жалпы біздің көрермендерге өздеріңіз жайлы қысқаша таныстырып өтсеңіздер. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Дина Құмарбек. Мен өзім Қытайда, Үрімжі қаласында туылдым. Сосын 2012 жылы Қазақстанға келіп, СДУ-да мен бакалавр оқуымды осы жерде жалғастырдым. Ал СДУ бітірген соң кейін мен магистратурамды КМЕП-тен жалғастырып, қазір оқып жатырмын. Қосымша өзімде сол КМЕП-те жұмыс жасаймын. Жалпы енді Қазақстанға оқудан бұрында келгем, ата-анаммен бірге. Бірақ нақты былай ұзақ уақыт тұруға, енді бірінші сол оқуға түскен жылы СДУ-ға сол кезде келдім. Одан ол кезде енді ата-анам Қытайда болды, көшіп келген жоқ. СДУ-дан универ бітірген соң кейін, СДУ-ды бітірген соң кейін, сосын ата-анам да жайлап Қазақстанға көшіп келді. Сәлеметсіз бе? Осындай ортаға шақырғаныңызға өте қуаныштымын. Болашақта сіздердің бағдарламаларыңызға мол табыс тілеймін. Ал енді өзімді таныстыра кетсем, менің атым Әділет. Яғни Қытайда Алтай қаласында дүниеге келгем. 5 жасымда, 6 жасыма дейін сол жерде тұрдым. 6 жаста бұйыртып осы Алматы қаласына көшіп келдік. Қазіргі таңда Сүлеймен Демирел университетінде бағдарлама координаторы ретінде жұмыс атқарамын. Көші-қон кез келген адам үшін оңай іс емес. Сіздер оның үстіне отбасыларыңыздың шешімімен осында көшіп келдіңіздер. Әділет, сіз 2000 жылдары, ал Дина, сіз 2010 жылдары Қазақстанға көшіп келдіңіздер. Сол кезде келгенде Қазақстан сіздерге қандай әсер берді? Мен 2000 жылдары келдім. Ең бірінші сезімдер ол саналған болды, бірақ дегенмен маған өзіме Қазақстан қатты ұнаған еді 2000 жылдары. Яғни ең бір адам бір жаңа бір затты көргенде таңғалыспен сонымен қарайды. Сол сияқты барлық жақсы жақтарын көріп, сол кезде екі түрлі мәдениеттердің айырмашылықтарын көріп, сондай бір жақсы сезім қалдырған еді. Ал мен енді 2010 жылдан кейін келдім ғой. Оның алдында негізінен бізде отбасыда, семьяда осы жақта туысқандар болды, ата-ананың достары болды. Оның алдында келген болатынмын. Бірақ енді былай қыдыру жайлы негізінен былай айтқанда. Ол кезде көп әсер етпеген, маған ол кезде өте кішкентай болдым. Қонаққа келген сияқты болды, бір қаладан басқа бір қалаға барған. Ал кейін сол барып түсініп, сосын өзім оқуға келдім. Ал өзімге Қазақстан ұнайды. Енді бір үлкен себебі Қытаймен салыстырғанда адам аз, тынышта, андай жағымды. Маған ұнайды тынышта жер. Сол одан кейін Алматы өте көркем қала. Ал енді СДУ-да жақсы жерде орналасқан. Мен келген кезде тура осы кампус жаңадан салып ашылып жатқан кезі жаңадан ол жаққа көшіп, сол өзімге қатты ұнаған. Алғаш келгенде өз көзіңізбен көрген Қазақстан мен өзіңіз Қытайда болғанда ойыңыздағы Қазақстанның айырмашылығы болды ма? Мен Қытайда жүргенде мен Қазақстан туралы мүлдем ойламадым. Өйткені мен жасым кіші болды, қайда бара жатқанды білмедім. Яғни басқа жерге барғанымды сездім. Үлкен мәдениет айырмашылығы болды. Басқа ұлттың өкілдері көп екенін байқадым. Яғни біздің Азия типті емес. Басқа тілде сөйлейтін байқадым, мәдениеттілікті байқадым. Ол кезде біз тұрған Қытайдағы өңір ондай қатты мәдениеті кішкене басқаша еді. Төмендеп те айта алмаймын, бір өзінше ерекшелігі бар еді. Ал мен келгеннен бұрын енді былай қабілетім бар, мен айтқанда, енді көп емес, бірақ туысқандар бар болған, ол жаққа ерте көшіп келген.
Одан кейін ата ананың достары болды осы жақта. Ертеде көшкен келген бар, одан кейін жұмыс арқылы былай танысқан достары, жолдастары осы жақта болды. Сосын былай Қазақстан жайлы солар арқылы білдім. Енді мен өзім таңғалғаным, енді өзім Қытайда жүрген соң қасымда қазақ достарым бар болса да, бізде мектептен бәрі қытайша болды бізде енді. Сол себептен қытайша көп сөйлейміз. Енді қазақ болсақ та, қазақша сөйлейміз ғой әрине. Бірақ мектепте жүргенде, сыртта жүргенде қытайша біраз көбірек қолданамыз еді. Ал енді таңғалғаным, Қазақстанда бәрі қазақша сөйлейді деп те, соған қатты әсерлендім. Сіздер Қазақстанға әртүрлі жаста көшіп келдіңіз. Әділет, сіз 6 жаста, ал Дина, сіз 18 жаста көшіп келдіңіз. Жалпы бұл өмірлеріңіздің жолдарын әртүрлі ететіні сөзсіз. Сіздердің ойларыңызша қай жаста көшіп келген жақсы? Менің ойымша Қазақстанда туылған жақсы. Шын айтса, барынша ерте көшіп келген жақсы. Өйткені егер басқа мемлекетке көшкенде, ол тек қана жердің өзгерісі, тілдің өзгерісі емес, ол балаға психологиялық та өзгерістер болады. Сіз мысалы басқа тілде сөйлесеңіз, сол жергілікті балалардан оқшаулана бастайсыз. Айтатын әңгімеңізде басқа болады, көрген киноларыңыз, мультиктарыңыз деген сияқты. Ал барынша ерте көшіп келсеңіз, осы жердің бір толқында жүресіз да адамдармен. Негізі барынша ерте көшіп келген деген жақсы деп ойлаймын. Ал енді маған келгенде, маған басқаша. Мен өзім 18 жасымда, ол кезде әлі көшкен жоқпын, оқуға ғана келген басында. 18-де енді былай дүниеге былай түсінуің, былай ойлауың, әдеттерің бәрі қалайсам болады, тұрақтан бара жатыр да негізінен. Келген соң маған біраз қиын жағдай болды, тіл жақтан болды, сондай араласу достармен былай. Бірақ енді мен өз көзқарасымда енді ол жаман емес деп ойлаймын. Ода бір өзіңді сынауың болады да. Ал енді былай бір сөз бар, Қытайда біз сабақ үйреніп жүрген кезде көп айтатын, егер бір ағашты егем десең, ең жақсы уақыт ол 10 жылдың алдында. Енді екінші жақсы уақыт ол қазір дейді. Егер бір өзгеріс болса, қазірден бастап өзгерген, қай жаста болсын, қандай кезде болсын, қазірден бастап өзгерген кезде өзгерсең, соған қиыншылықтан жеңілсең, өзіңге өте былай қалай айтсам болады, сол жақсы өзің барған жетесің деп ойлаймын да. Мен енді әрине кішкентай кезімнен бері Қазақстанда болмаған, мен Қытайдағы, мысалы, Қытайдағы қазақтар, Қытайлар болсын да басқа ұлттықтар бар да ол жерде. Олар қалай ойлайды, олар тұрмыстар қалай, олармен қалай араласу керек, қалай істесем оларда, мысалы, бізде қазақта ырым көп дейміз ғой, мүмкін олардың ырымға тиіп кететін сияқты сондай әрекеттер болады да, оны түсінесің. Ал мына жақта оны да үйренесің де, мысалы, біраз қазақ болсақ та біраз айырмашылығы бар. Және де Қазақстанда енді тек қазақ емес, бұл елде 120-дан астам ұлттар бар, сөйтіп. Сосын әркім ұқсамайды. Соны түсінесің, қалай ұқсамайтын адамдармен ұқсамайтын мәдениет, дәстүрмен осындай жағдайда туып өскен адамдар болсын, достарың болсын, қалай араласатынын сол кезде түсінесің да. Адам өмірінде ең қызықты, ұмытылмас шақтардың бірі оқушы кездер. Сіздер Қытайда қазақ оқушы ретінде, ал Қазақстанда иммигрант оқушы ретінде ерекшеленіп жүрдіңіздер. Сіздердің ойларыңызша сіздерге осы қалай әсер етті? Ал енді мен өзім Қытайда оқыдым. Былай айтқанда балабақшадан бастап бәрі қытайша болды, мектеп бітіргенге шейін. Мына жерде енді Қытайда осындай талап болған үкімет жақтан, өзің тұрған үйіңнің жақын жердегі мектепке түсуің керексің міндетті түрде, бастауыштан бастап бірінші. Сол кезде енді қасымда біздің тұрған жерімізде енді қазақтар болмаса басқа ұлттықтар өте аз болды. Сол себептен менің сабақтастарым көбі 80%, 90%-дей бәрі қытайлар болды. Олармен енді жақсы араластым, сабақ жақтан енді қиналмаймыз. Кішкентай кезінен осындай жанымда бәрі Қытай достарым болған соң кейін, көбі Қытай достар болған соң кейін, мен қытайша сөйлеуден енді қиналғаным жоқпын. Өзім де білмей қалай үйреніп кеткенімді білмей қалдым да, сөйтіп сөйлеп кеткенмін.
Тамақ жақтан енді мына жерде ұқсамайды, содан біраз қиналасың. Ал енді бастаушы кезде, орта мектеп кезде бізде толық орта және толықсыз орта дейді. Сол кезде толықсыз орта кешкі енді үйдің қасында оқыдым. Түсте, кеште таңдап әрі үйден тамақ ішемін, оған қиналмаймын. Ал енді толық ортаға түскен кезде, енді ол жерде бізде мемлекет бойынша емтихан өткізеді, яғни мына универге тапсырған сияқты. Сол емтиханнан өткен соң кейін барып, өзің білесің қандай толық ортаға түсетін. Қытайда 12 жыл болады, яғни 10-ші класстан 12-ші класс сен өзің талдай аласың, сенің емтихан балына байланысты. Сосын мен басқа мектепке ауыстым. Ауысқан соң кейін қасымда басқа ұлттықтар достарым көбейді. Қазақтар бар, әрине. Одан кейін және ұйғырлар бар, қырғыз бар, татар бар деген сияқты. Жалпы көбі әрине қытайлар, бірақ басқа ұлттықтар да көбейді. Ал бұл жерде тамақ мәселе көп ойластырып кеттім. Бірақ енді өзім Үрімжіден болған соң бізде ұлттар өте көп. Тамақтан енді қиналмаймыз. Мектепте 2 асхана бар бізде. Біреу арнайы Қытай оқушыларға арналған қытайша тамақпен, ал енді біреу сол осындай біз сияқты қазақтарға, ұйғырларға, қырғыздарға деген сияқты осы ұлттық тамақ арнайтын асхана болды. Сол тамақ жақтан біраз айырмашылық болды. Ал енді басқа жақтан, енді қазақта ырым бар деп айтамыз. Бізде кейбір әрекет мүмкін оларға, басқа ұлттықтарға жақпайды. Одан кейін және оларда өздерінің ырымдары бар. Мүмкін бізге, оларға болмайтын нәрсе бізге болады деген сияқты. Сол осындай жағдайда оқып, өмір сүрген соң кейін ұқсамайтын ұлттықтардың арасында қалай араласу керек екенін сол жерде мектепте сол жерде түсіндім. Өз мұғалімдерім көп Қытай болды мектепте. Олар да маған өте жақсы болды. Андай сен қазақсың деп ондай айырған жоқ. Жақсы оқысаң, тырыссаң, одан кейін және мектептің ережесін бұзбасаң, әрине жан-жақтан көмектесіп, ауырған кезде жағдайыңды сұрап, сөйтіп көмектескен. Кішкене сұрақты андай басқаша түсіндім, яғни қандай қиыншылықтарды көрдім деген сияқты. Бәрібір кішкене өзгешелік болған жерде басқаша қараулық болады, сенен басқаша бір заттарды күтеді адамдар. Адам табиғатында бар ғой ондай заттар. Яғни бізде Қазақстанға келгенде иммигрант болып жергілікті адамдар шынымен де басқаша сенен отношениен күтеді, өздігінен сенің бойыңнан басқаға тән емес өзгешелік бар деп ойлайды. Ол мүмкін жақсы жағынан болсын, жаман жағынан болсын. Бір жаман бір нәрсе істеп қойсан, вот ол типа Қытайдан келген сияқты сондай, немесе жақсы бір деңгей істепсең, может ол Қытайдан келген соң солай деп ойлап қалады да. Мүмкін ол әрбір адамға тән ерекшеліктері де болуы мүмкін. Ол мәдениет айырмашылығы да бар деп ойлаймын. Енді Қытайдан көшіп келгенде ондай мәдениет өзгерістері болған әсерінен басқаша қараушылықтар бар. Енді оның бәрін тоқталып айту қиын. Бірақ бала үшін, яғни жаңа көшіп келген мектеп оқушысы үшін қиын. Оған, яғни қазір психология деген заттар шығып жатыр ғой, яғни балаға психолог жалдау керек деп ойлаймын. Баланың біріншіден жаңа ортаға үйлесу үшін, екіншіден егерде дискриминация болып жатса, оған бейімделу үшін де психологқа бару керек деп ойлаймын. Ал егер ешкім көмектеспесе, яғни стресс қой, стресс. Ол стрессті жас кезінен бастап сезіну кішкене дұрыс емес деп ойлаймын. Менің көзқарасым. Енді студенттік шақтарыңыз жайлы әңгіме қозғасақ. Екеуіңіз де Сүлеймен Демирел атындағы университетке 2012 жылдың қыркүйегінде келіп оқуға түстіңіздер. Жалпы неліктен осы универді таңдадыңыздар, қай мамандықты таңдадыңыздар? Сол жайлы бізге әңгімелеп өтсеңіздер. Ал мен СДУ-ға түскен кезде мен о кезде экономика және бизнес саласы деп айтады факультетімізді. Соның ішіндегі менеджмент мамандығын талдадым. СДУ-ға түскеннен бұрын мен
көп ойландым негізінен. Қытайда жалғасты оқу, универге түсуге болады да. Бірақ өзім сынағым келді бір жағынан, былай ұқсамайтын жерге өзім өмір сүрсем деген сияқты. Сосын Қазақстанға келіп оқуға ойым келді. Ұлттық университетке мен бара алмаймын, себебі мен қазақшада және орысшада жоқпын. Әрине олар жаман деп отырған жоқпын, олар ерекше жақсы, өзінің ерекшеліктері бар. Бірақ мен тіл жақтан кемшілікпін, оқуымды жалғастыра алмайтынын сенемін. Екіншіде әкемнің достары болды, осы Алматыда болсын, Астанада болсын таныстырған, осындай тегі қазақша болмаса орысша универдер емес, осындай ағылшынша сабақтан беретін университеттер бар. Неге оларға бар көрмедің деп. Сол сөйтіп орайға байланысты мен білгенімде осы БіздУ-ды таныстырды, КМЕП-ті таныстырды, КБТУ-ды таныстырды. Осы үш мектеп Алматыда ең жақсы ағылшынша сабақпен беретін университет деп. Ал ол кезде енді өзім келейін десем орай болмады. Біз ол кезде мектепте Қытайда универге емтиханға дайындалып жатқанбыз. Мектеп жақтан бізге рұқсат болмады. Сосын ата-анам тағы інім бар өзімнің. Сосын сол кезде мен әкем бар, анам бар және інім бар. Үшеуі келіп Қазақстанға арнайы осы үш универді көріп келді. Алдымен інім жүгіріп шықты, іші күшті екен деп. Ол кезде осы кампус енді жаңадан ол жаққа көшіп келді ғой. Сосын жаңа кампусқа көшкен інімге өте ұнады іші. Екіншіде енді анам өзі түрікке өте жақын кісі, Түркияның заты болсын, бәрін жақсы көреді. Түркия десе ол жоқ демейді. Ал енді әкем айтады, сенің осындай вкусыңды білемін, қандай нәрсені жақсы көретін түсінемін, универ шынымен де жақсы екен, саған лайықты болады деп жалғастырып, оқуын сол жақтан жалғастырсаң дұрыс болар еді деп. Сөйтіп, бәрі сөйтіп қолдаған соң кейін көзді жұмып келе салдым. Мен өзім немді айтпас бұрын, мен сол түсіп жатқан кезде мен Динаны кездестірген болатын сол университетке. Сол кезде ойлаған, ол там Қытайда бітіріп Қазақстанға түсу қиын болады, қалай болады екен, тем более бизнес мамандықта оңай емес қой. Орысша мен сол кезде түсіп жатқанда ойладым, орысша білмесем мына мамандықты оқи алмайсың деп. И ойлап қойым, молодец, Дина, оқи бер. Бірақ ішінде үлкен күмән болды. Жалпы өзім қалай түстім, СДУ-ға. Мен мектеп оқып жүргенде Достық деген білім беру орталығында ентіға дайындалдым. Сол жерде маған тәрбиеші болған, куратор болған кісілер айтты, СДУ-ға тапсыр деп. Мен ол кезде ойламадым, мен ойладым, жоқ, Казгуға түсем, маған Казгу ұнайды. Сол жерде вычислительная техника деген мамандық бар, бағдарламалау техникасы. Соған сөйтіп дайындалып жүрдім, сосын енті тапсырдым, ентідан бір бала алдым. Сосын мен грантқа тапсырғанда бүкіл мамандықты, Казгу, бірдей мамандықтар жазды, вычтех, и, университеттер әртүрлі. Оказывается, олай емес екен. Грант олай жұмыс істемейді екен да. Грант мамандыққа беріледі екен да, ал университеттерге берілмейді екен. Сондай бір дезинформация дейді ғой. Мәліметті өзім дұрыстап іздемеген кесірінен сол мамандыққа түсе алмай қалдым. Сосын, яғни грант жоқ қолда. Сосын, мамаға айттым, мама ең арзан қай университет, мен соған бара салайын. И біздің үйіміз сол кезде көшіп жатқанбыз, осы Қаскелең жаққа қарай. И сосын айттым, үйге жақын жерге барайық. Үйге жақын жерге, СДУ-ға келдік. Еще мен куратор айтқаны бар, сосын келдік, бардықта ең арзан мамандық қандай деді. Сол кезде математика шықты. Сөйтіп математикаға тапсыра салдық. Солай болды. Мен ол кезде вообще мұғалім болам, андай кейс болды да менде. Лишь бы тез-тез диплом алу, и потом арғай жұмыс істеп кетем как-то да. И сондай ниетпен түскем СДУ-ға. Мына жерде мен бір қоса кетейін. Негізінен ең басында мамандық талдаған кезде өзімде шынымен айтқанда өзімде түсінбедім қандай мамандық таңдаймын деп.
Бірақ та енді өзімнің түсінуім бойынша енді сауда мамандығы, бизнес мамандығы ол қай жерде де ұқсас та ағылшыншамен жүретін болса осыған мүмкін осыдан оңай алып кете аламын деп. Енді Қытайда шынымен де конкурс өте қиын. Қытайда мен математикам жақсы деп ойламаймын, себебі менен мықты оқушылар да өте көп те. Сосын онда бір математика біраз жақында, өзім математика жақсы көремін, бірақ ондай жақын емеспін де салыстырғанда. Сосын соған жақындау, бірақ ондай қатты қиын емес мамандық. Ағылшынша мен постоянно сонымен жүретін мамандық, онда бизнесқа барайын деп сөйтіп келгем ғой. Сосын кейін қарасам, математикам қайта жақсы екен. Иә, сол сөйтіп қызық болған мамандық талдағанда. Екеуіңіздің де өмірлік жолдарыңызды таңдағанда ата-аналарыңыздың пікірлерінің әсеріне ұшырапсыздар. Жалпы сол пікірлеріне құлақ асқандарыңыз жөн болды деп ойлайсыздар ма қазір? Менде құлақ аспасқа амал жоқ болды да, өйткені ақша төлейтін солар, да? Кім ақша төлейді, сол орыста айтады, кім ақша төлейді, сол музыка заказ береді деген сияқты. Солай болды, яғни мен барынша ата-анаға азырақ салмақ салғым келді. Арзан оқу таңдау сондай болды. Ал мен енді әрине менде ата-ананың сөзін тыңдап іздуға келдім. Бірақ кішкентай кезінен бері әкем болсын, анам болсын, маған көп нәрсе өзің талда дейді. Олар көп айтады маған, жолды, бағытты біз саған көрсетіп береміз. Бірақ енді шешім жасайтын адам сен болуың керексің, себебі бұл сенің жолың деп. Сосын осындай бағыттарды көрсетті. Ал енді іздуға өздері шынымен көңілінен ұнаған соң кейін осындай басқаны талдасында болады. Бірақ бәріміздің көңілімізден ізду ұнап отыр. Ал енді іздуға барасың ба, жоқ қалған екі ағылшынша сабақ беретін университет КБТУ мен кемепке түсесің ба, ол өзің талабыңда деді. Бірақ енді ата-ананың көңіліне қарап бәрі ұнаған соң, енді өзім шын көзіммен көрмедім ғой. Сол себептен бәріне ұнаған соң онда жарайды, сіздерге бәріне ұнаған соң онда осы жерге келейін дедім. Мен енді байқап отырмын да, бізде екеумізде екі түрлі история болғанда, сен барынша мықты андай жер таңдауға тырыстың да, ал мен барынша қай жер арзан, қай жер жай оқу, тез-тез диплом алуға болады, сондай қызық. Бірақ енді мамандық талдаған кезде өзімде біраз қиналдым, себебі бұлай оқу ақысы да оңай емес. Бір жағынан мен өзім іздудан осындай қабылдады деп осындай ұқтыру келген кезде тура сол күні қызық болғанда Қытайда универге емтиханға тапсырып болғам ғой. Сосын Қытайдағы университеттің шақыртуы бір күнде келді. Ар жақта екі жақтың телефон бір күнде келді, алды-артында бір 2-3 минут шығар, сондай қызық болғанда. Сосын егер мен Қытайда жалғасты оқитын болсам, мүмкін арзандау болады, ата-анамға да жеңіл келеді. Бірақ енді Қазақстан келетін шешім болған соң кейін ата-анам енді ол ақшамен салыстырғанда сенің болашағың зор деді де, шамалы көмектесейік деді. Енді ақша төлеген соң кейін сосын жарайды дедім. Қинағым келмеді, бірақ сөйтіп көмектесті. Екеуіңіз де ата-ананың пікірімен қоса өз ойларыңызбен қабылдаған шешім ең жақсы болды дейсіздер. Сөйтіп ойлаймын. Біз іздуға өтініш беру процесін білгіміз келеді. Сіздер тапсырған кезде қандай құжаттар тапсыру керек болды, қазір қандай деген сияқты? Біздің кезде қазіргіден көп өзгеріс жоқ деп ойлаймын. Өйткені мен жыл сайын осы университетте қабылдау комиссиясында жұмыс істеймін да, и документацияны негізінен білем. Яғни сол ент-ның нәтижесі, сосын грантқа түссеңіз, гранттың сертификаты береді. Сонымен қатар сол фото, ең басты ерекшелік бізде іздуда келген кезде ағылшыннан тест алады. Ағылшыннан тест алған, бұрынғыдан қарағанда өзгешелік. Бұрын біздің кезде ондай көп бәрінен ағылшын тест алмайтын да. Ал қазір барлығынан ағылшын тест алады. Егерде мамандық бойынша деңгейіңіз белгілі бір деңгейге жетпесе, мысалы біздің мамандық бойынша pre-intermediate-тан төмен болса, қателеспесем, то есть pre-intermediate и elementary болса, онда сізде қосымша ақы төлеп ағылшын тілін оқисыз. Қазір ерекшелік сондай.
ал қалған бәрі барлық Қазақстан университеттерінде бірдей документ. Ал мен түскен кезде қызық болды. Иә, себебі мен шетел азамат болып түстім. Түскен соң кейін қызық болғаны, әкем екеуміз келдік, қандай документтер керек, қалай тапсырамыз, қалай шетел азамат арқылы универге түсіп оқуға болады деп келіп сұрастырған. Ең басында әкем келіп сұрастырған, иә. Сонда білмеймін, мүмкін рекордта менен бұрын басқа шетелдік студенттер бар шығар деп ойлаймын енді. Ал енді іздеу былай Турецкий университет болған соң кейін бізде былай Түркиядан студенттер көп, былай келіп оқып жатқанда ауысу болсын келіп оқыған, және Орта Азияда басқа елдегі студенттер де бар. Бірақ менің алдымда осы елдерден, басқа елден келген студенттер бар ма, жоқ па, оны білмедім. Бірақ қызық болғаны, мен келген кезде, документ жайлы сұрастырған кезде, әкем сұраған, қандай документтер тапсырамыз деп. Сол кездегі, сол қабылдау кеңседе отырған кісі сұрайды, қандай документ бізге бере аласыңдар дейді. Сондай бір жағдай болды, сосын өзіміз де түсінбей қалды. Бірақ кейін қайтадан келген соң кейін, енді ол кезде қабылдау басталған жоқ, өздері де мүмкін жақсы түсінбеген шығар. Сосын кейін июльда келдік, қабылдау басталған соң кейін. Негізінен документтер оқысас, былай паспортымды, менікі шетел азамат болған соң кейін паспортымды аудартып, және нотариуста жасаудым керек. Қазақшаға, болмаса орысшаға. Сосын екіншіде Қытайдағы мектептегі диплом және нәтижемді көрсетуім керек. Әрине ода аудартуым керек нотариустап. Сосын қалған фотолар бар. Одан кейін ол кезде енді әділет айтқан сияқты емтихан болмаған, былай стандарт емтихан. Сол себептен мен бір кабинетке ертіп барды. Бір апай отырды ішінде, алтыншадан емтихан тапсырдым. Өзім жалғыз болып. Сосын балым өтті, себебі IELTS нәтижем ол кезде болған жоқ, басында сұраған кезде оны да айтқан жоқ, маған IELTS тапсырасың деп. Нәтижесі керек деген ондай болмаған соң кейін, сөйтіп тест тапсырдым, одан өттім. Сосын тікелей мамандыққа түсіп оқуға болатын болды. Ортасында бір айтпақшы ұмытып бара жатырмыз, ортасында бір қызық болғаны, себебі менің документім бәрі шетелдің документі болған соң кейін өздері біраз түсінбегенде, сол кездегі кабинетте отырған кісілер. Сосын айтты маған, мүмкін сен НТ-ға бір тапсырасың деп. Сосын мен 10 күннің ішінде әліппеден бастап қазақша үйрендім. Сосын НТ-ға бір тапсырдым. Әрине мен көп танысым жоқ ол жерде, жазғандардан, жазудан, мамандықтардан көп түсінбедім, сұрақтарды көп түсінбедім, бірақ соны тапсырдым, математикам ең жақсы болып шықты, онан өттім, не болса да. Сондай бір қызық болған, бірақ артынан өздері қайдан талқыласқан соң кейін ойлайды, енді шетел азамат болған соң кейін, әрине қазақшамен үйренбеген соң кейін, түсінбеген соң кейін, және де іздеуде барлық сабақ, мен түскен мамандығым әрине, негізінен сабақтар бәрі ағылшынша болған соң кейін, бұда көп керек емес. Соған тапсырғанмен ол нәтижесін былай қойды. Негізінен ағылшынша нәтижемге қарады. Бір зат қоса кетейін, бұл жерде бір кемшілік бар да, Қазақстан білім беру жүйесінде. Өйткені мысалы бізде қазір әрбір университеттің өзінің мамандықтарға түсу үшін балдары бар да. Ал шетелден келген университеттен, то есть студентке ештеңе сұрамайды. Яғни бізде сондай кейстер көп, әртүрлі, мысалы, Россиядан, Өзбекстан, Тәжікстаннан студенттер келеді. Олар мектептің даже 3-ке оқыса да, 2-ке оқыса да, дипломын алып келіп түсе берсе болады сол университетке. Кішкене бұл әділетсіздік деп ойлаймын, но бірақ қандай зат бар да, интернализация дейді. Сол университеттің рейтингін көтереді. Сол мақсатта университет сол үшін әрбір жерден сондай студенттерді жинайды. Ол бір жағынан дұрыс, бір жағынан кішкене әділетсіздік болып қалуы мүмкін. СДУда студенттік шақтарыңыз қалай өтті? СДУдың студенттері қандай болады? СДУдың студенттері, біз өзіміздің басқаша бір атауымыз бар, çalışkan дейміз. Çalışkan дейміз өзімізді. Сол негізінен мен есімде СДУда оқыған кезде
Оқу Қытайдан жеңіл емес деп ойлаймын. Түнімен сабақ қарау керек, проект болады, емтиханға дайындалу керек. Жалпы енді көп ақысы оқуға кетеді сөйтіп. СДУ-дың негізгі ұраны ол құндылықтарға негізделген білім беруді. Бұл жерде біліммен қатар тәрбие, яғни біз Қазақстанның көбінесе СДУ-да жан-жағынан жиналған студенттер теңдей жиналып келеді, бір андай кейбір жерде болады, кейбір университеттер тек алматылықтар көп болады, немесе тек белгілі бір региондар көп болады. Ал мен СДУ-да өз басым байқағаным, біздің факультетте көбінесе жан-жақтан жиналады. Әртүрлі мәдениеттер тоғысқан жерде сол құндылықтарды терең дәріптеудің негізінде студенттер мақсаты айқындала түседі сабақ оқу барысындағы. Солай ойлаймын жалпы. Ал студенттер қалай болады? СДУ-дың өзінің ерекшеліктері, өздерінің әзілдері болады, ортақ, өздерінің комьюнитилары болады. Менің ойымша СДУ-ды ең негізгі бөлігі ол СДУ алумнай, сосын СДУ комьюнити. Яғни қайда барсаңыз да, Қазақстанның кез келген түкпіріне барсаңыз да, сіз жалғыз қалмайсыз да. Кез келген түкпірінде сіз міндетті түрде бір СДУ-дылықты таба аласыз. Сол жерде өзіңіздің ары қарай жұмыс істейтін болсаңыз, жұмысыңызды жақсы алып кетуге болады. Сол ең басты ерекшелік. Сонымен қатар, мысалы, жұмыс іздеу барысында да СДУ-ды алыстан таниды. Ол білінеді, ол ішкі культурасынан бір-біріне деген сенім өте көп. Өткен қиыншылықтарды бірге өткен, сондай бір ерекше қасиеттері бар. Ал мен онда қоса кетейін. Мен өзім енді бұлай СДУ-ға түскен кезде бұлай шетелдік студент болып түскенмін ғой. Бірақ мына жерде СДУ-да оқыған кезде маған өте әсер еткені бұна ынтымақтасуы. Бір-біріміз көмектесеміз, мейірімді болады. Сен Қытайдан келдің, сен ана жерден келдің, бөлмейміз де. Қиыншылық болған кезде, түсінбеген жерде болған кезде менің өз қатарымда достарым көп көмектесті группадан болсын, болмаса басқа мамандықтағы группалардағы студенттер болсын, таныған соң бәрі жаңағыдан көмектеседі. Есімге бір қызық әңгіме түсіп отыр. Мен ең басында СДУ-ға түскен кезде сабақты бірінші күннен бастай алмадым. Себебі мен ол кезде келген кезде визам дұрыс болмады, түрі дұрыс болмай қалды да, мен оқушы виза емес ол кезде. Сосын қайтадан Үрімжіге қайтып, Қытайға қайтып, визамды дұрыстаттым. Сосын қайтадан сол бәрді аяқтап келген кезде оқу бір ай болып кетті басталғанда. Сол сөйтіп, осы жұмыстарды бітіріп бәрін аяқтап келген соң кейін СДУ-ға оқу бір ай болып кетті басталғанда. Өз қатарымда студенттер, группалағы сабақтастарым бәрі-бірін танып алған. Мен жаңадан аспаннан құлап түскен сияқты ортасына келдім де. Бірақ бұл жерде сен жаңадан келдің деп бөліп тұрған жоқ, жаңадан көмектесті. Сосын мен бірінші күні сабағым жұма күні болды, түстен кейін келдім. Нақты сабаққа енді дүйсенбі күні таңда сабаққа кіргем, сабақтастармен бірге. Сосын сөйтіп жайла сабақ басталып кетті. Сосын бір аптадай ғой деймін, бір өткен соң кейін универге кіре жатқан кезде группада сабақтасын сұрақ қалды, сен орысша үйрендің бе дейді. Сен Қазақстан келдің, қазір СДУ-да оқып жатсың, енді орысшада үйрене бастадың ғой деймін дейді, қазақшада келе жатырсың деп. Иә, үйрендім дедім. Адамды айта ғой дейді, қандай орысша білесің деп. Сосын аузымға есімге біреу бір сөз түсті. Бір аузымнан шықпай қойды да. Сосын тура тұрғаннан кіреберіс жақта біз бәріміз тұрғанбыз группадан және басқа группадағы студенттер. Сосын аузымға бір сөз түсті, ойымға бір сөз түсті, аузымнан шықпай қойды. Тура сол кезде қасымыздан бір тазалықшы апай өткенде қызыл кәтелмен, сөйтіп жұмыс киіммен өтіп бара жатқан. Сосын сабақтасыңға қарап мен айттым да, ведро деген ғой. Ведро деген орысшада кәттел челек сондай болады да. Ал ол былай менен күткен негізінен сен сәлем білесің ба, орысшамен қалай айта аласың болмағанда сәлем айтшы деген ғой. Ал мен оған қарап ведро дегем деп. Сосын ана жерде негізінен 20-ға таяу адам студенттер біз сабақтастарым 20-ға таяу сабақтастарым тұрған.
сол жерде күліп кетті де, сен не айтып отырсың деген сияқты. Бірақ күлген ғой, енді жарайды, шынымен де қызық болды, өзім де күліп кеттім. Сол кезде мен не айтып жатқанын өзім де білген жоқпын да. Бірақ сөйтіп болған соң кейін мен сақтасым айтты, сол сұрақ сұраған. Жоқ, Дина, сен уайымдама деді. Дина, сен уайымдама, сен енді оқуға түсіп отырсың, сен енді ғана СДУ-ға келдің, сен қытайша оқыдың, сол себептен қазақша дұрыс, кейбір кезде қазақша мүмкін жеткізе алмайсың ойыңды, орысша білмейсің, ол түсінікті. Ол дұрыс, себебі ол сенің тарихың сондай. Сен үйренбегенсің, болмаса қазақша сен тек былай семьямен сөйледің. Қазақша, орысша жақсы сөйлемеген, оған уайымдама деді. Бәрі дұрыс па сенде? Уайымдама ештеңеде. 4 жылдан кейін бәрі жақсы болып кетеді дейді. Соны сөйтіп, ең алғаш келген кезде сондай бір оқиға болды да өзімге. Содан бастап, СДУ-да енді қандай сұрақтар келсе, қандай қиыншылық келсе де өзім былай шешіп кететінін сендім де. Себебі менің орта арада сақтастарым өте жақсы болды, керемет болды. Көп жақтан, осы тек бұл емес, бұл тек бастауы ғой. Осыдан кейін кез келген сұрақтарға, кез келген біраз қиыншылық жағдайға түстім өзім сабақ жақтан, болмаса өзім түсінбеген бір сұрақтарға келді, алдына келдім де. Бірақ бәрі жан жақтан көмектесіп, сөйтіп қиыншылықтан жеңдім. Мен тағы бір зат қоса кетейін, СДУ-лық бауырмашылықтың тағы бір себебі кампус Қаскелеңде орналасқан да, и біз көбінесе қалаға барып қайту көп студенттерге қиын болады. Ең көп дегенде апортқа барады. Апорт деген жерде бір сауда үйі бар, соған барады. Негізгі жер осы Қаскелеңнің ішінде да, и бәрі Қаскелеңнің ішінде болған соң бүкіл бір-бірімен жақсы араласады. Сондай соның арқасы, соның пайдасы да тиді деп ойлаймын. СДУ студенті болған өте қызықты екен, бұндай бір-бірімен тату-тәтті универдің өмірі енді ерекше бақытты сәттердің бірі ғой. Енді келесі сұрақ, бізде студенттік өміріңізде егер бір сәтті өзгерткіңіз келсе, я бір нәрсені, нені өзгертер едіңіз? Шынымен де білмеймін, мүмкін мен келгеннен бұрын қазақша және орысшаны біраз дамытатын шығармын деп ойлаймын. Себебі әрине қазақ болған қазақша жақсы сөйлеу керек, бірақ мен қытайша оқыған соң кейін қазақша сөйлеймін. Отбасыда туысқандардың арасында қазақша сөйлейміз әрине. Бірақ енді былай мектепте оқымаған соң кейін әдебиет жақтан, кітап оқу жақтан, жазу жақтан былай әлсіз болдым біріншіде. Екіншіде енді Қазақстан ортағы енді тек қазақтар емес қой, қазақ ұлттары емес. Сол себептен басқа ұлттардағы, басқа ұлттық оқушылармен, студенттермен сөйлесем десең, байланысты боламын десең, онда орысшада түсіну керек. Ол түсінікті. Біз тарих бойынша қарайтын болсақ, осы екі тілді келгеннен бұрын жақсырақ дамытатын шығармын деп ойлаймын. Бірақ жалпы енді мен өзімнің барлық шешімге өкінбеймін, себебі бәрі өзім шештім. Осындай осы жерге келіп оқимын деген сияқты, қандай мамандықтан бәрі өзімнің ойымнан түскен. Иә, сол осындай. Мен де кейде осындай сұраққа ойланам, өзіме қойып, нені өзгертетін білейін, анау жерді өзгертсем не болатын еді, анау жерді өзгертсем не болатын еді. Бірақ түріктерде жақсы сөз бар да, қайырлысы деген. Яғни солай болу керек болған. Кез келген сәттің өзінің пайдасы бар. Болашақта дәл сол сәтте жақсылығын көрмесек те, кейін содан ілесіп келетін жақсылық міндетті түрде болады деп ойлаймын. Сондықтан мен барлық СДУ-да өткен кезеңіме өте ризамын. Сол. Шынымен де ризамын, себебі оқудан әрине қай жердің оқу оңай емес. Жақсы универің болсын, институцияң болсын, жақсы болған соң кейін оқуда қиын болады, ол түсінікті. Бірақ мына жерде маңыздысы сенің ортаң қандай болды. Менің ортам өте керемет болды. Қиыншылықтар өзімде кез келген енді шынымен де тіл жақтан да қиыншылықтар да болды, түсінбеген осындай. Негізінен қиыншылық деп те айтуға болмайды. Сен тек осындай түсініксіздер жағдайларда болды енді. Бірақ жалпы шүкір етем, себебі қасымда мен ұстаздарым бар, профессорларым бар, және қасымда достарым бар, құрбыларым бар, группаластарым бар.
бірге сабаққа баратын, жан жақтан көмектесті. Соған өте ризамын. Сіздердің универлеріңіз сіздерді шынымен де риза қылған екен. Өзінің ортасымен, өзінің ерекшелігімен сіздерге ұнаған болды ғой. СЗУ-дың ерекшелігін айта өтетін болсақ, тағы біреуі түрік тілін үйрену, иә? Сіздердің өмірлеріңізге осы түрік тілі қалай әсер етті? Түрік тілі қатты, маған түрік тілін оқу процесінде қатты әсер етпеді, ал былай күнделікті өмірде түрік мәдениеті, яғни әсер етті. Мысалы, кейбір қазақша сөздерді басқа қырынан таныдым. Яғни түбірі қайдан шыққан, ой салдыратын сөздер көп болды. Мысалы, кез келген біздің айтып жатқан сөзіміз, сол кезде көп ойландым, түрік тілінен. Сонымен қатар түрік тілімен қоса, түрік тілін үйрену барысында олар сөйлегенде мәдениетін қоса алып келеді. Әрбір, мысалы, айтады ғой, бір жұмыс істеп жатсам, түріктер айтады, қолай келсін дейді. Ол не? Соңынан болсын деп те айтамай, мысалы, сериалдарды аударып жатады, мысалы, қолын дерт көрмесін, анау-мынау деп. Кез келген бір іске бір ілтипат білдіреді. Сол жағынан үлкен ғанибетте болуы мүмкін деп ойлаймын. Сол мәдениет кішкене дарды. Сонымен қатар СЗУ-да өзінің көбісі түріктің мәдениеті деп ойлайды, мысалы, тамақ жеу, анау-мынау, маклюбе жеу деген сияқты. Сондай бір яғни мәдениет сіңді. Әділетке қосылам. Түрік тіл, біз міндетті түрде үйренді оқыған кезде. Бірақ универ бітірген соң кейін шынымен айтқанда түрік тіл көп қолданбадым мен. Кейін осы универ бітіріп жұмысқа шыққан соң кейін. Бірақ осы мәдениет қатты сіңді. Ал ерекше дегенде мен қазірде әріптестерім бар, бірге жұмыс істеген түріктер. Ал енді СЗУ-дағы осындай СЗУ-да болған соң кейін жақсы түсінеміз 4 жыл бойы осы жерде қалай түріктермен араласу, одан кейін осы дәстүр жақтан деген сияқты да. Сосын осындай түрік әріптестермен сөйлескен кезде тіпті жақын тартады кейбір кезде. Бұл біріншіде, екіншіде СЗУ-дің бір ерекшелігі адамды бір-біріне тарту. Сонда біз оқып жатқан кезде бізде бір ерекше бір ұйымдастыру бар. Яғни группада, бір кураторда болған 2 группа болсын, 3 группа болсын, әрине адам санына байланысты. Ал менің жағдайымда 3 группа болдық. Біздің группа бар, және қосымша мен өзім менеджментта болдым, және қосымша маркетинг, және экономист 3 группа біз бір кураторда болдық. Сол әр семестр басталған кезде біз міндетті түрде үстіп группа бойы жиналамыз. Бірінші әрине маклюбе жейміз. Сосын ары қарай ай сайын жиналыс болып отырады, отырыс болып отырады. Ол жерде шайшылық болады, басқалай тамақ талап бойынша. Мүмкін бір айда тек қыздармен жиналамыз, мүмкін тек өз группамызбен жиналамыз, әр түрлі темамен байланысты, енді талап бойынша. Бірақ міндетті түрде жиналып тұрамыз. Бір араласып, сосын және қандай қиыншылық болса, түсінбеген жағдай болса, куратормен әңгімелесіп, группада сабақтасымен енді күнде кездесесің, бірақ мындай отырыста басқаша болады да. Сол үстіп жиналып, әлі кеше күн біздің группада студенттеріміз, менің сабақтастарым бітіргенімізге де біраз жылдар болды. Бірақ болмағанда жыл сайын бір жиналыс болып тұрады, кім Алматыға келді, болмаса кім басқа қалаға кетіп бара жатыр, сөйлеп тұрады. Жиналып, кездесіп, мүмкіндік болса бірге тамақтану деген сияқты. Кейін екеуіңіз де айтып кеттіңіздер. Маклюбе деген тағам бар екен. Ол жалпы қандай тағам? Маклюбе деген тағам ол 2 адамға болмайды деп айтайын, ұсақ болады. Ол үлкен бір табақта, былай біздің пловқа ұқсақ қалады, палауға ұқсақ қалады. Ортасына күріш болады, алдына жасаған күріш ішінде сәбіз бар, картоп бар, ет бар, ортаға қоясың. Сосын шет жағында салат болады, ортасына айран қоясың да. Бірақ маклюбенің ең маңызды бірі, сол алдына да енді табақ өте үлкен болады. Столдай үлкен, 10-20 шақты адамға арналған, былай айтқанда.
Сосын ең маңыздысы осы күріш және сәбіз бәрі бірге пісады ғой, соны ортаға төңкеріп қою. Бәріміз соны күтеміз де, арнайы сол сөйтіп төңкеріп қойғанды бір үлкен церемония деп ойлаймыз. Жалпы маклюбе яғни бір табақта дайындалады ғой, ортаға қойылады. И бір табақтан бәрі 10 адам бір табақтан жейсің де, сол кезде де бір андай бір жақсы сезім пайда болады, білмеймін. Неге қызық та бір табақтан жеген. Сондай бір жақсы жақтары бар. Іздеу жайлы көптеген әрі маңызды, әрі қызықты ақпараттарды біліп жатырмыз. Енді бірнеше қысқа ғана сұрақ қойып жіберсем, іздеу жайлы жай ғана қызықты өмірлеріңізді білейік деп. Асханаларыңызда түрік тағамдары көп пе, әлде қазақ? Араласқан, иә. Көбірек болады. Түріктердікі де көп деп айта алмаймын, екеуі де аз. Сіз универде оқыған кезде ең танымал студенттік клуб қайсысы болды? Vision Club. MMDance. Ол клуб не туралы болған? Vision Club деген қайырымдылық әрекеттер жасайды. Әр семестрде ұқсамайды, мысалы бала үйлеріне барып көмектесу, болмаса кермес болады бізде. Яғни студенттер тамақ болмаса түрлі заттарды әкеледі, негізінен тамақ болады да, енді ортасында басқалай заттар да бар. СДУ-ға әкеліп арнайы сатады, сол сатқан ақшасын жинап, семестр бойы ұқсамайды, мүмкін кәрілер үйіне апарады, соларға береді, болмаса балалар үйіне апарады. Қоғамда қандай жерде көмек керек, соған көмектеседі. Негізінен осындай клуб. Мен айтайын деп отқан Vision Club тек қана қыздарға арналған болса, мен айтайын деп отқан клубым тек қана ұлдарға арналған. MMDance деген ұлдардың билейді, яғни білмеймін, қыздардың арасында қатты не еді анау. Танымал да, қатты танымал. И билерде перформанстары күшті болатын. Біздің кезде, яғни сол клуб ең атақты болды деп ойлаймын. Сосын тағы бір қоса кетейін дегенім, кейін тағы бір СДУ Awards деген шықты. Яғни осы жылда, оқу жылында ерекше профессорлар, осындай ұстаздар, студенттер, осындай студент органдар қайсысын ұнатасың, соның сайлауы болады да, андай Awards кәдімгідей Оскар сияқты. Бізде жыл сайы көктемгі маусымда, көктемгі семестрде оқу басталғанда бізде Ice Party деген ұйым бар. Сол жерде енді жыл сайы ұқсамайды. Мен оққан кезде көбінесе медеуге бардық, коньки тебеміз. Ал енді бұл тек коньки емес, сол жерге барған соң кейін барлық СДУ-дағы студенттер сол жақта болады, арнайы машинамызды апарады. И кішігірім концерт сияқты, ойындар болады сол жерде. Негізінен осындай өте көп. Келесі сұрақ, жатақханада бір бөлмеде неше баладан тұрдыңыз? 3 адам. Енді неге байланысты, мен оқуға түскен кезде осы жаңа кампусқа енді көшкелген. Ең басында жатақхана толық әбден дайын болмаған, әлі салынып жатқан кезі болған. Сол себептен ұлдар, мен білгенде ұлдар қаланың ішінде бұрын кампустағы бұрын жатақханада болды. Ал енді қыздар осы универге жақын жерде квартира сияқты арнайы жалғыз бір ғимарат бар. Сол жерде соны жатақхана қылып, сол жерде тұрғызды. Ол кезде енді бір бөлменің ішінде 4 қыз болған. Кейін сол универдің ішіндегі жатақхана дайын болған соң, сол жаққа көшкен соң 3 қыз бір бөлмеде болады. Енді іші керемет деп айтам. Іші енді жақсы, жері бәрі кілем салынған, әр этажда, әр қабатта сабақ бөлмесі бар, демалыс бөлмесі бар. Одан кейін апта сайын бір 3-4 бөлме болмаса 10 шақты қызға жатқан бөлмеге байланысты. Енді 10 шақты қыздар бірге апта сайын бірге чай болады. Чай дегенде бірге отырып чай ішеміз, әңгімелесеміз, кино түні болады, кино көреміз бірге деген сияқты. Керемет. Ұлдар жатақханасында дәл сондай. Енді бізде балалар жиналып, жатақхананың қасында футбол алаңы бар. Сенбі жексенбі қалып футбол ойнайды.
балалар компьютерлік ойын ойнайды. Өте жатақхана, өте андай отель сияқты да. Өте ыңғайлы, кірсең ұйықтағың келеді. Сондай. Студенттер кампуста көбінесе қай тілде сөйлейді? Екі тілде сияқты, менің ойымша орыс, қазақ тілінде бар. Екеуінде де сөйлейді. Ал менің жағдайымда менікі қызықтау болды. Біз ағылшынша да сөйлейміз, қазақша сөйлейміз, орысшаны ол кезде біраз үйреніп, өзім де тырысып сөйлегенге тырыстым. Және де ортасында түркше де қосып қоямыз. Араласпа болып сөйлейтінбіз да. Сосын сондай болды. Демалыс күндері студенттер кампуста қалғанды ұната ма, әлде Алматыға барып деген сияқты бола ма? Біздің кезде енді студент болған соң жаңа бір жерді көргім келеді, сондықтан қалаға қыдыратынбыз. Бір апта бойы СДУ-да жүріп. СДУ-да да ұнайды. Сіздердің кезіңізде ең танымал мамандық қайсысы болды? Негізінен былай айтқанда IT деп адамдар көп келеді СДУ-ға. Бірақ өзім оқыған бизнес факультетте жаман болғанда өте керемет болды. Мен инженер факультеттен болғаннан кейін, бірақ мен мамандығым IT емес, математикада. Бірақ IT қызық болған сияқты. Өйткені әрбір жаңалық адам көп, біріншіден гранттардың көбісі сондай түседі. Оның үстіне ең Қазақстан бойынша жоғары балл алғандар түсетін да СДУ-ға. Ол жерде потокпен РДХ-қа кететін студенттер бір сабақтан қиналса, мысалы IT-да оқып жатқан студенттер қай сабақтан қиналып жатыр, соны бүкіл университет біледі да. Сондай да. Былай сырттай адамдар СДУ деп айтқан соң одан сұрайсың, IT оқып жатырсың ба деп сұрайды да негізінен. Біраз танымал IT. Кампуста студенттер үнемі фотоға, суретке түсетін бұрыштар, фондар сіздерде бар ма? Көп сияқты. Бәр жерге түсе беруге болады. Мысалы, кантинде болсын, кабинетте болсын, арнайы бір жерде келіп, бәр жер керемет. СДУ-да этникалық оралған иммигранттардың кездесулері болып тұра ма? Біздің кезде біз тырысқанбыз, тырыстық. Санымыз өте аз болды. Сан аз болды, иммигранттар әртүрлі жылдары келген ғой. Мысалы, жақында келгендер, олар бір-бірлерімен қытайша сөйлеседі да, ал мен мысалы ерте келгем. Біз сияқтылар да көп та, ерте олар кішкене бөлектеу болады. Сондай болады. Қазірге дейін официально ондай кездесіп ештеңе істей алмадық. Рамазан айында ұстаздар студенттер арасында ораза ұстау жиі кездесе ме? Бұл өте андай сұрақ. Trick question дейді. Именно СДУ-да сұраған қызық екен. Жиі кездеседі. Бірақ енді ол әркімнің еркіндігіне байланысты. Мысалы, бізде ортада мүмкін намаз оқитын студенттер болды. Оларға енді жиналысу, кездесу осында, одан және ораза ұстау оған әрине қарсы емес. Бірақ бұлай жатпайды, мысалы ұстамайтындар да бар. Мүмкін өзі басқа дінге сенетін студенттер де болған, ол еркіндікпен байланысты. Мен де ойламаймын, СДУ болған соң сөзсіз осындайды. Адам өз еркіндігіне байланысты болу керек деп ойлаймын. СДУ-дың студенттеріне ғана белгілі, басқаларға беймәлім сөздер бар ма сіздерде? Ондай көп, өте көп. Çalışkan. Хотя мен білем, Астанада бір университет бар, тоже çalışkan деп айтады, бірақ негізі ол СДУ-дікі. Хайырлысы, сол айтатын. Түркшеге, одан кейін негізінен сол сабақ оқитындай ақылды деп айтпаймыз, çalışkan деп айтамыз, сол негізінен осы жақтан көп. Өте көп негізінен. Қазір тілдің ішінде тұрған жоқ. Енді университеттен кейінгі өмірлеріңізге тоқталсақ. Университеттен кейін сіздер әртүрлі жолда жүрдіңіздер. Бірақ ол жолдардың барлығы университетте жасаған жұмыстарыңызға байланысты тұрақтанған сияқты. Қазір көптеген жастардың өзіне ұнайтын заттарын таба алмай жүргенін білеміз. Ондай жастарға сіздер не айтасыздар? Адам өмірі ұмтылыста болу керек, әрдайым іздеу керек, өзін өзі. Мүмкін белгілі бір
менің ойым ғой. Мүмкін олай емес да. Адам белгілі бір бөлігінде бір мақсатқа ұмтылуы мүмкін, екінші бөлігінде екінші мақсатқа ұмтылуы мүмкін деп ойлаймын. Адамның енді өмірі тұрақталған емес, ол әрқашан да өзгеріп тұрады. Сен бір вақытта мысалы универ оқып жатқан кезде болсын, бітірген соң кейін мүмкін одан кейін болсын, бір өзің жайлы түсінбеген жағдай ол өте оңай кездеседі. Бірақ маңыздысы мен мысалы кейбір адамдар болады, осындай мен IT білмеймін, бірақ программист болғым келеді, болмаса ананы істегім келеді, бірақ мынандай емеспін. Ондай нәрсе ешқандай нәрсе қорықпа, дайын емеспін деп қорқатын адамдар көп. Дайын емеспін деп қорықпа, алдымен істеп көр. Істей аласың ба, істей алмайсың ба, соны қорықпай, батылдықпен алдыға ала берсең, үйренбеген нәрсені үйреніп шығасың, одан кейін алдымен бастау керек те. Қазақта сөз бар ғой, табалдырықтан биік тау жоқ дейді де. Бірінші қадамын басуың керексің де. Сол себептен қорықпай алдымен бастап істеп көр. Ұнатса жалғастырасың, егер ұнатпаса, онда тоқтап қайтадан өзің бағытыңды қайтадан тоқтап алып, сосын бағытын тауып алсаң да болады ғой. Мен осыған бір мысал айтайын. Мен бірге 1-2 жыл төмен оқыған бір таныс жігіт бар. СДУ-да тоже жұмыс істеді ол кісі халықаралық қатынастар ма, соны бітірді. Былтыр үйленді, білмеймін, үйленгеннен кейін ба, білмеймін. Үйленгеннен кейін ол 2-3 ай қателеспесем үйде IT оқыды. И қазір Эстонияда қателеспесем junior ма, senior IT специалист болып істеп жатыр. И айтарым, кез келген жаста кез келген зат істеуге болады. Әділет, сіз бакалавриатты, магистратураны осы СДУ-да математика бойынша оқыдыңыз. Қазір PhD докторантураны да осында оқып жатырсыз. Және осы университетте жұмыс істеп жатырсыз. Бізді қызықтыратын бір сұрақ, сіз неліктен осы университетте және осы мамандықта сондай жылдар бойы оқып үйреніп жатырсыз? Негізі өте қызық сұрақ, жақсы сұрақ, дұрыс сұрақ, бәрі мені осы сұрақ сұрайды. Мен басында бакалаврды математикада бітіргеннен кейін мен негізі қатты осы мұғалімдікке барам деп ойламадым. Но бірақ сабақ беріп жүрдім білім беру орталығында. Но мен ішімде ойлайтын, жоқ, мен бәрібір аналитик боламын деп. Но мен сездім, мен бір жұмыс орнында таңғы сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін отыра алмайды екенмін. Олар түндеп сол жерде қонып жұмыс істейтін адамдар бар. Оларға сондай ұнайды екен да, маған ұнамайды екен. Маған мысалы 1-2 сағат сабағымды өтіп, далаға барып демалып жүріп, сосын қайтадан жұмыс істеп, сондай зат ұнайды да. Ал магистратураға келетін болсақ, бакалаврдан кейін мен қайтадан өзімді сынағым келді. И сол кезде мен негізі тек СДУ-ға тапсырмаған едім. 2 жерге тапсырған болатын, екеуіне де грантқа түстім. Бірақ СДУ-ды таңдадым. Білмеймін неге. Жоқ, СДУ-ды неге таңдадым дегенде білем. Өйткені андай адмишнда отырған адам, ол кезде андай data science деген заттар андай енді нетіп жатқан кезетті. И маркетингімен алып кетті да, сол кезде. Жоқ, мен data science-пен оқып көрсем қалай болады деп. Сосын data science-ті оқып жүрген кезде маған бір research methods'тан бір ағай сабақ берді. И қатты өзіме ұнатты. Мен айттым, мен осы сияқты болғым келеді дедім. Сосын ол social science-тан болды ол кісі. Сосын маған ақырындап сол сабақты қалай беру, teaching methods деген заттар ұнай бастады. Сабақты қалай беруді зерттеу деген сияқты. Сосын сол бағыт бойынша PhD-ға тапсырдым. PhD-ға тапсырғанда да мен уже магистратура оқып жүріп, осында жұмыс істеп жүрдім. И PhD-ға уже уақыт өтіп жатыр, дедлайн бітіп жатты да. И маған ең оңай, негізі PhD-ді елдер ойлау мүмкін, қиын деп түсу Қазақстанда. Негізі Қазақстанда ең оңай түсу ол PhD. Мысалы, бакалаврда там бір орынға 2-3 адамнан тапсырса, а PhD-да, мысалы, бізде 5 грантқа 3 адам ба, 4 адам тапсырдық. И Қазақстанның, мен сол кезде байқағаным, Қазақстанның көп бөлігі, мен кірген кезде, тапсырған кезде, бізде IELTS бірінші рет енгізді да, IELTS 4-5 енгізді. IELTS-ті енгізбей тұрып, 20 шақты ма адам тапсырғалы жатыр еді PhD-ға.
и IELTS-ты енгізді, содан кейін 3 адам тапсырып қалды да. И бүкіл университеттер Қазақстан адам PhD іздеп жүрді. Сонда бұл да бір Қазақстанның білім деңгейін көрсетеді ма деп ойлаймын, өйткені IELTS 4-5 ала алмайтын адамдар соншама көп. Онда бір проблема болуы мүмкін да. И негізі солай. Мен ойлаймын, PhD-ді кез келген университетке тапсыра салуға болатын еді. Но просто өзім осында жұмыс істеп, и қаскелең бәрі нормально болған соң осында тапсыра салдым. PhD дәрежесін алу жолындағы тәжірибеңізбен бөліссеңіз? Алу жолындағы дегенде сол жол ғой, қазір біздікі PhD-ді алған жоқпын, сол бара жатырмын. PhD-да ең бірінші өмір сияқты, ол жерде де мақсатың анық болу керек. Мақсатың анық болса, сен қайда баратқанын білесің да. Мақсатың анық болмаса, барлық орыс айтады ғой, все ветры попутно деп, андай барлық соғып жатқан жел саған сол бағыт дұрыс сияқты болып көрініп кетуі мүмкін да. Сол үшін ол мақсатың анық болу үшін сенің жетекшің мықты болу керек. Сондықтан жақсы PhD-ға түспес бұрын жетекшіңе бір қарап ал. Қазақта айтады ғой, андай қыз анасына қарап қызын ал деген сияқты. Сол сияқты жетекшіге қарап PhD-ға түсу керек. Сіздің зерттеушілік қызығушылығыңыз математика саласы екенін естідік. Дәл қазір Қазақстанның математикалық саласында өзгерткіңіз келетін бағыты бар ма? Математика болғанда менде математикалық педагогика да. Педагог болғаннан кейін барлық зат өзгергім келіп тұрады, барлық зат ұнамайды. Сондай болуы мүмкін, ол қалыпты зат деп ойлаймын. PhD-дің бірінші жылында. Одан кейін барып анализ жасай барасың, и әрбір болған мәселенің салдарын түсіне бастайсың да. И оған жұмсалатын күшті көресің. Біз деген PhD-да былай да, бір мәселенің қалай шешуге болатынын үйрете аламыз. Қалай мәселе қайдан шыққан бәрін күшті зерттеуге болады, бірақ нақты мәселені шешіп жатырмыз деп көп зат айтуға қиын. Яғни бізде алған бағыт бар, в целом Қазақстан бойынша осы. Әділет, сіздің Қазақстанның математика саласына үлес қосуыңызға тілектеспіз. Келесі сұрақ Динаға. Сіз 2019 жылдан бері Кимеп университетінде MBA бойынша магистратурада білім алып жатырсыз. Жалпы Кимеп университетіне магистратураға түсу үшін сіздің жалпы процесс қалай болды, қандай құжаттар болды, дайындалуыңыз қалай болды? Оқуға түсу үшін енді жалпы Қазақстандағы барлық университетте мен тең деп ойлаймын. Бір ұқсамайтыны Кимепте алдымен онлайн болады да, онлайн application жасау керек. Яғни сайтқа кіріп, регистрация жасап, сол жерде документ тапсырасың алдымен скан варианттағы. Бұл жерде мектеп бітірген универдің дипломасы керек, транскрипт керек, нәтижесі. Сосын және жеке құжат керек, паспорт болмаса жеке құжат. Сосын тағы не керек? Қосымша егер бұлай шығарма болмаса, қала бойынша, мемлекет бойынша, әлем бойынша, халықаралық бойынша сыйлықтар болса, соларды көрсету керек. Және ары қарай енді мына денсаулық тексеру деген сияқты, фото деген сияқты ол бәр жерде ұқсас. Одан кейін бір ерекшелігі Кимепте бәрі онлайн болған соң кейін онлайн тапсырасың, сосын әттен шақырту хат келген соң кейін имейл арқылы қабылданды деген соң барып оригинал құжаттарды универ тапсырады сол кезде. Қосымша енді Кимеп ол басқа универмен ұқсамайтын бір ерекшелігі, ол солтүстік Америка системасымен жүреді. Яғни Америка, Канадада оқу сапасы қалай болады, сонымен ұқсас болады. Сонда әр семестрде сабаққа түсуге болады. Көктемде бірінші қаңтар айында түсемін дейтін болса, егер жазда үлгермесе оқуға түсе беруге болады. Жазда да оқуға түсуге болады. Бізде жалпы 3 семестр бар. 3 семестрдің оқуы бәріне тапсыруға болады. Ал Кимеп ол жеке университет, ол мемлекетке қарамайды, өкіметке қарамайды, бұл айтқанда. Сол себептен өкіметтен грант болмайды осындай.
Ал енді универ өзі ішінде озат оқыған үжет студенттерге өздеріне осындай грант бөлінеді. Бұл жерде гранты дегенде енді беретін стипендия жоқ. Бұл жерде бірақ оқу ақысынан көмек береді. Яғни нәтижеңе байланысты 20%, 50%, болмаса 100% оқу ақысын көтеріп беру. Осындай. Ал енді кемептің грантысын тапсыратын болса студенттер, ондай жағдайда кемеп онлайн аппликейшнның ішінде scholarship деген жазылып тұрады. Соны талдаған соң кейін шығарма жазатын жер шығады. Шығарманың ішінде ол жерде шарты, яғни тұрақты тақырып береді. Әр жыл ұқсамайды, мамандыққа байланысты. Екіншіде әрібі 800-ден 1000 әріптің арасында болу керек. Міндетті түрде ағылшыншамен жазылады. Сосын енді әрине кемепте бәрі сабақтар ағылшынша өтетін болған соң кейін ағылшынша нәтижесі өте маңызды. Оған егер ағылшыншаға дайындалмаса студенттер дайындалу керек. IELTS нәтиже немесе TOEFL нәтиже, одан кейін және пандемиядан жаңадан қосылған Duolingo, осы үшеуінің нәтижесі болу керек. Егер осы үшеуінің нәтижесі жоқ болатын болса, ондай жағда кемептің өзінің емтиханы бар, ағылшынша емтихан, CAP емтихан дейміз. Сол жерде ода сол онлайн аппликейшн үшін талдап, қай күні, қай уақытта тапсырады деген сияқты студенттер өзінің жағдайына байланысты талдайды емтихан уақытын. Сосын соны қазір осы пандемиядан кейін бәрі онлайн өткізетін болдық. Үйде болсын, басқа жерде болсын, интернет тұрақты, камерасы ашық, микрофон ашық, бәрі осындай дұрыс болса, компьютермен тапсырса бола береді кез келген жерде. Жалпы сол осы ағылшынша нәтижесінің балына байланысты кемепте 3 дәрежеде ағылшынша дайындық оқу болады. А, Б, С 3-ге бөлеміз. А енді ең жоғар, А енді ең жоғар, С ең төмен. Әр дәрежедегі оқу, дайындық оқу ол бір семестрге жүріледі. Осы семестрдің оқуын аяқтап, емтиханнан бәрінен өткен соң кейін, сосын келесі дәрежедегі оқуға түсуге болады. Мысалы, С болатын болса, бітірген соң кейін Б-ға түседі. Мысалы, А болатын болса, онда аяқтаған соң кейін тікелей былай мамандық оқуға жалғастыра береді. Бәрібір маусымнан. Дина, сіз Кемеп университетінің Қытай істері кеңсесінде бағдарлама менеджері болып жұмыс істейді екенсіз. Сонда жұмыс жасауыңыздың басты себебі Қытай тілін білуіңізде ме? Сіздің Қытай тілін жетік білуіңіз осы жұмысты алуыңызға көмектесті деп ойлайсыз ба? Иә, көмектесті деп ойлаймын. Себебі бұл жұмыста енді біз тек Қытай студенттермен байланысты емес, және осындай Қытайдағы осындай партнер университеттер бар бізде, солармен байланыс жасау, олар сол универмен біздің Кемептің ортасында көпір болуға біз көмек етеміз. Сол себептен енді әрине Қытайша білген соң мына коммуникация, араласу осындай өте маңызды тіл білген соң кейін. Ал енді мен сол осы тіл білген соң кейін бар осы кеңсеге түстім деп ойламаймын. Себебі өзім де ойлағаным жоқпын Кемепте жұмыс жасайтын ең басында өзім оқуға түсем деп барғам. Аяқ астынан сол осындай сұрақ келіп қалды. Егер бізде істейтін болсаң, сен бізге келе аласың ба, істей аласың ба, егер бізге келіп жұмыс істейтін болсаң деп әріптесім сұрақ қалды да бұрынғы. Ал енді сол Қытайша білгеннен соң мен сол осы кеңсеге түсті деп өйтіп айта алмаймын, себебі ода менің тәләйім болды осы жерде жұмыс істеген. Ең басында мен Кемепте жұмыс істеймін деп ойлағам жоқпын. Оның алдында басқа жерде жұмыс істеп жүрдім, бірақ Кемепке тапсырыс беріп, жалғастым, магистратураны оқуым келді біріншіде. Ал Кемепке оқу үшін Алматыға келуім керек, ол кезде мен Алматыда болмадым. Сол себептен оның алдындағы жұмысымнан босап, оқуға былай түстім.
Сосын бір күні сол осындай сұрақ келді, кеңсеге келе аласың ба, одан бізге көмектесе аласың ба дегендей. Егер сол кезде менің әріптесім мені шақырмаса, менде мүмкін осындай осындай жерде жұмыс істейтін емеспін деп ойлаймын. Ол кісілерге де рахмет, осы орынға мені қойып қойған. Мен де соңғы кезде жиі естіп жүрмін, осы Қытайдан келген қазақтар тек Қытай компаниясында жұмыс істейді деген сияқты. Негізі қосымша тіл білген, әлбетте, мысалы, тек қазақша білетін болсаң, сен жалақың басқа болады. Сен үстіне бір тіл білсең, кішкене өседі, екі тіл білсең, одан көбірек өседі деген сияқты. Яғни өзінше мүмкіншілігі болса, неге жұмыс істемеске? Бұл жақтан обратно шығу да мүмкін, тағы теріс жағы да шығу мүмкін, бір жерге байланып қалу деген сияқты. Содан да сақ болу керек деп ойлаймын. Ал өз мүмкіншілігін адам толығымен пайдалану керек деп ойлаймын. Ал енді бұл жерде мен де қоса кетейін. Мен енді КМЕП-те Қытай істер кеңсесінде жұмыс істегенмен, бұл жерде Қытай тілі ең маңызды емес деп ойлаймын. Себебі жалпы КМЕП-те біздің жұмыс тіліміз ағылшынша. Біздің универдің президенттен бастап, профессор болсын, болмаса басқа кеңседе бухгалтер болсын, жатақханадағы жұмысшыларымыз, әріптестеріміз болсын, кез келген кеңседе сен міндетті түрде ағылшынша сөйлеуің керексің, білуің керексің. Себебі КМЕП-те өте көп орысша білмейді, қазақша білмей сөйлемейтін оқушылар, профессорлар, біздің әріптестеріміз ондайлар да бар. Сол себептен біздің ортақ тіліміз ағылшынша міндетті түрде. КМЕП-ке жұмыс істеген мен қытайша енді бір қосымша плюс болды деп ойлаймын. Бірақ ол ең маңызды, ең маңызды факт деп ойламаймын. Бірақ ал енді сол қытайша білу ең маңызды факт деп ойламаймын. Ол тек бір қосымша плюс болды өзімге. Дина, сіз студия бітіргеннен кейін КМЕП университетіне магистратураға түсуді шештіңіз. Екі университеттің қайсы сізге көбірек ұнайды? Қайсы дегенде екеуі де маған ұнайды деп айтамын. Бұл сұрақ адамдар сұрайды менен, Қытай мен Қазақстан қайсысын жақсы көресің деген сияқты да, тура сол сияқты. СДУ мен КМЕП екеуі де маған мағынасы зор, мағынасы ерекше. Бұлай айтқанда, СДУ өзімге анам сияқты, ортақты мына жерде көмегі бар, махаббаты бар, мейірімділігі бар. Енді 18 жаста мектебімді бітіріп, осы жерге келген соң кейін әрине бұлай көп жақтан ерекше өзін дамыту жақтан көмек берді. Ал енді КМЕП дегенде ол жерде енді жүйе басқаша, ортада басқаша, бірақ о да жаман емес. Ережесі басқаша, орталықта басқаша. Мысалы, егер СДУ-да бізге тәрбие, мынандай мейірімді орталықты деген осындай тәрбие болатын болса, ал КМЕП-те оның ерекшелігі осындай бізге алдын ала айтып қояды, қандай шарттар бар, істеуге болады, істеуге болмайды деген сияқты, әке сияқты да. Яғни шекараны қойып қоямын бұл жерге, ары қарай қалай өзіңді дамытасың, ол өз күшіңге байланысты. Сол себептен екеуінің ролы басқаша, сол себептен екеуінің ролы да басқаша болады. Екеуі де әрине әкең де маңызды, анаң да маңызды, сол сияқты. Сіздердің кәсіби салаларыңызбен қатысы жоқ, өзіңіз жасап жүрген хоббиіңіз, жеке даму бағдарламаларыңыз бар ма? Жоқ деп айтсам да болады. Енді хобби деген кезде өзім енді былай тауға шығып, сыртқы спорттармен айналысқан жақсы көремін. Былай шаңғыға деген сияқты, тауға шығу, осындай сыртқы спорттармен айналысқан жақсы көремін. Тауға, болмаса қарға деген сияқты айланысқан. Ал енді айланысып жүрген нақты жұмыс дейтін болса, өзім жоқ деп айтам. Өзімге осындай универде зерттеу жұмыспен болсын, осындай айланысқан өзімге өте қызықты, сол өзімнің хоббиім болып жүр қазір. Менде болған ондай бағдарлама, интернетте домбыра үйрету туралы видеороликтер YouTube-та арнасында салғам. Жақсы көрсетілімдер жиналған. Бірақ соңғы кезде онымен айналысып жүрген жоқ. Сонымен қатар
Аптасына 2 рет футбол болады. Сонымен қатар суретке түсірген жақсы көрем, табиғатты. Бір жерде жариялаймын деп айта алмаймын, оны өзім солай. Университет бітіргендеріңізге 5 жыл болыпты. Жалпы өмірлік жолдарыңызды айқындап та алыпсыздар. Енді болашаққа жоспарларыңыз қандай? Болашақ дегенде, енді мен қазір өзім магистратурамды жалғастырып жатырмын. Болашақта әрине докторантураға да жалғастырам. Өзімге осындай академия саласында істеген өте қызықты болып отыр. Және де өзімнің қазіргі істеген жұмысымға да байланысты. Бұрын білмейтін болмаса, бұрын менше қызық емес осындай мамандықтар бар, болмаса ғылымдар бар, өзіме де қызық болып жатыр да. Сол себептен тек өз саламда емес, басқа салада болсын бәрін қосып, өзімнің мына болашақты зерттеу жұмысқа айландырғанға ұнатамын. Осы зерттеу жұмыспен жалғастырып жүре берем, бұйырса. Менде де болашақты осындай бақытты көрем академия бойынша. Бірақ сонымен қатар подкаст түсіргім келеді. Бірақ бір өте жіңішке дейді, нервы топикті. Белгілі бір адамдарға қана қызық болатын сондай бір подкаст түсіргім келеді. Өйткені қазақша контент өте аз, ал қазақша контентті дамыту мақсатында, сонымен қатар сол алға қойған мақсаттарым бірі жүзу марафонына қатыссам ба деген ой бар. Дина, Әділет, сіздердің болашақ жолдарыңызға сәттілік тілеймін. Біз із ретінде сіздердің тілектестеріңізбіз. Енді қорытынды ретінде бізде әр қонаққа дәстүрлі сұрақ қойылады. Сіздер өздеріңіздің шежірелеріңізді білесіздер ме? Әрине. Енді үлкен жақтан айтатын болса, өзім орта жүзі Керей боламын. Керейдің ішінде Жәнтекей болам, Жәнтекейдің ішінде Елгелді, ал Елгелдің ішінде Маяқпын. Біз осы жерге тоқтап қалғанымыз. Мен негізі бұл сұраққа әртүрлі жауаптар ойланғам. Мен мынандай бір жайды есіме түсіп тұр. Мен әр ортада жүргенде сен қай жақтансың деп сұрайды. Біреу Ақтөбе дейді, біреу Шымкент дейді. Сосын біреу, может, Қазақстаннан келмедім дейді. Сондықтан ойлаймын, құпия болып қалсын. Менің отбасылық шешім, біз қазақ үшін қазақ болуға келдік осында. Қазақ болып, қазақпын деп отбасы шешім бекіте салайын. Бүгінгі әңгімеміз осымен тәмам. Әділет, Дина, келгендеріңізге рахмет. Бүгінгі әңгімелеріңізден біздің көрермендеріміз көптеген маңызды, пайдалы ақпарат алды деп ойлаймын. Сіздердің болашақ жолдарыңызға сәттілік тілеймін. Рахмет сіздерге. Сізге рахмет. Сізге де рахмет. Күллі түркі әлемінің ат тұяғының ізі қазақтың сайын даласында қалған деп айтып жатады. Бұны тек тарихи деректер растайды. Сол сияқты әрбір ұлы дала еліне көшіп келушінің ізін ертеңгі ұрпақ жоқтайды. Сондықтан алыс жақын шетелден көшіп келген қазақтардың ізін біз жазып қойған міндеттіміз. Құрметті іздің көрермендері, оқырмандары, көріскенше аман сау болайық.